Қайырлы күн, қазақ елі. Мынау 05-і, 22 жыл. Мынау Ақорданың алдына бірақ барғанбыз. Мынандай бірақ қара беттер шығарып жіберді. Былай нетеміз дейді, болмаса қамаймыз дейді. Мынау бірдемен замы, бірінші заместитель бір РУВД-ның. Керемет ерегісіп дайын тұр. Не, бүгін ата-аналар келіп отырмыз біз. Мына жерде қараңыздаршы. Тергеу дұрыс болмаған ол баста. Үш айлық бала бар. Ол ешқандай сөз жоқ уже. Просто қазір ешқандай барлығы кішкентай кішкентай 3 айлық, 4 айлық балалар. Бір-бірімізді жаңа таныстырып, жаңа таныстырып. Қайқа барайық? Болмасаңыздар, гостиница бар екен, жалдап бер бәрімізге жиырма адамға. Қазір можно неден тауып та, ақшамыз жоқ қой біз немізбен. Ақшасын төлеп беріңдер, біз жатайық бар. 2000 теңге тауып отырады. 2000 теңгеміз жоқ, біз қарызға келдік өзіміз. Айлығыңыз өткен шығар? Крыша, на крыше. Жоқ. Керемет бәрі өшім. Айлықтарын көбейткен шығар, біздің балдарымызды өлтірген дейміз. Не? Міне, мынамен сөйлеш, жерлерде. Сөйлесейінші. Саламатсыз ба, қалыңыз қалай? Саламатсыздар ма? Біз қазір сіздерге эфирге шығамыз. Осы үзбей тұрысы. Сөйлейсіздер ме қазір? Сөйлейміз, сөйлейміз, обязательно сөйлейміз. Онда мен қазір эфирімді қосып алайын.